Құрметті көрермендер, бүгін Альянс командасы Астана қаласында Жайдарманның туған күніне келдік. Туған күн 2013 үздік сәлемдесу номинациясына додаға түсеміз. Барыстар командасы және де Қорқыт құрамасымен дайындық дворда, иә, таза ауада өтіп жатыр. Алаңда тұрып жатқан үйіміздің алаңында болып жатыр. Иә, осы үйге осындай тамаша алаң бергеніне үлкен алғысымыз. Ол КСК-ның бастығы Ольга Викторовнаға, сізге шексіз алғысымыз. Иә, сол енді. Және де қымбат достар, бір төрт. Сен жоқ қойшы айтатын мужики. Ну-ка, Ереке, бір екі ауыз сөз. Аслан. Медич здесь, Медич. Бүгін нешесі? Бүгін 17-сі, 18-і. Байрағым. Не, мына жақта бір сальто міне, сальто. Бұйырса, 1-4 ойында жақсы ойын көрсетуге тырысамыз. Бірде жартылай финалда. Жартылай финалда және де осы туған күнде кубок алуға қатты күш бөлеміз. Ба? Тырысамыз десейші. Ай, тек тырысамыз десейші. Алекенің орындауында бір сальто. Тек қана көптен күткен сальтолар. Ана бір ана бар ғой. Видео қосылып тұрғандай осы алып тұр. Асеке қане секіріп жүр. Бағанадан бері осы жерде жарысып жүрміз. Аслан ғана бойы жетпеді мына баскетболдық кольцоға. Давай. Мен мына кольцоға жетпесем, значит біз кубок аламыз деген сөз. Ал кеттік, Асеке. О, кубок алдық, ура! Кубок алатын болды, кубок алатын болды. Бұйырса бәрі бұйырса болады деп ойлаймыз. Құрметті көрермендер, келесі Discovery каналында кездескенше. Келесі видео. Мы с вами не прощаемся, мы говорим просто пока. Наш номер 937-9992. С вами был Андрей Малахов или Енкебаев Еркебулан. Пусть говорят. Мәке? Мәкенің атынан забойка. Все.